Армысыздар, Алматы арнасының тікелей эфирінде жаңалықтар, студияда Қайрат Советбекұлы. Бүгінгі жаңалықтардан көретіндеріңіз. Ресейде 10 жыл іздеуде болған кісі өлтірген қылмыскер Нұрсұлтанда ұсталды. Алматыда жол ережесін бұзып автокөлікке соқтығысқан мопедтің жолаушысы ауруханада мерт болды. Бүгін Қазақстан Республикасының президенті Қасым-Жомарт Тоқаев коронавирус індетіне қарсы қабылданып жатқан шаралар жөнінде жиын өткізеді. Ресейде кісі өлтірген қылмыскер елордада ұсталды. 33 жастағы ресей азаматы 2011 жылы Санкт-Петербург қаласында қылмыс жасаған. Жазадан қашып жүрген ер адам 10 жыл бойы іздеуде болыпты. Соңғы жылдары Қазақстанда тұрып, жалған құжат алып, бөтен есіммен өмір сүрген. Отбасын құрып, елорда мейрамханаларының бірінде шеф-аспаз болып қызмет еткен. Нұрсұлтан қалалық полиция департаментінің хабарлауынша ұстау кезінде өзінің аты-жөнін жасыруға тырысады. Алайда полиция оның саусақ іздерін салыстырып, күдікті екенін растады. Ол Ресей Федерациясы қылмыстық кодексінің 111 бабы 4 бөлімі бойынша адам өліміне әкеліп соқтырған денсаулыққа қасақана ауыр зиян келтіру қылмысын жасады деп айыпталып отыр. Алматыда Toyota көлігімен соқтығысып апат салдарынан жарақат алған мопед жолаушысы ауруханада көз жұмды. Бұл туралы қалалық полиция департамент хабарлады. Еске салайық, 28 наурыз күні Абай даңғылы мен Байтұрсынов көшесінің қиылысында мопедтегі курьер жол ережесін бұзып Toyota көлігіне соғылған еді. Зардап шеккен екі адам бірден ауруханаға жеткізілген болатын. Ал жол ережесін бұзған мопед жүргізушісіне қылмыстық кодекстің 345 бабы 3 бөлігі бойынша тергеу амалдары жүргізіліп жатыр. Ал Алматы облысында мас күйінде көлік жүргізген әйел 15 тәулікке қамалды. Облыстық полиция департаментінің баспасөз қызметі жол көлік ережесін бұзған азаматшаның 7 жылға көлік жүргізу құқығынан айырылғанын мәлімдеді. Лада Веста көлігінің жүрісінен ақ, оны тізгіндеген жүргізушінің ащы суға сылқия тойып алғанын байқаған тәртіп сақшылары темір тұлпарды тоқтатқан. Кейіннен жүргізушінің орта дәрежеде алкогольдік масан күйінде болғаны расталды. Әкімшілік соттың шешімімен автокөлік арнайы тұраққа жеткізілді. Алматы полицейлері бөтен пәтерге заңсыз еніп, иесін пышақпен қорқытқан ер адамды қолға түсірді. Тәртіп сақшыларын жәбірленушінің көршілері шақыртқан. Алайда есікті ашқан пәтер иесі алаңдауға еш негіз жоқ деп полицейлерді қайтармақ болған. Бірақ бір гәптің бар екенін сезген ізкесушілер батыл әрекетке барып, пышақпен қаруланған тонаушыны қолға түсірген. Үйіндегі бүкіл заттарын қопарып, ақтарып, ақша іздеп, артынша біз келген кезде не есіктен шыға алмайды, не балконнан секіріп кетем деген оймен жаңағы азамат орында ұсталды. Әрі қарай орнына жедел тергеу тобын шақырып, баянат бердік. Атырауда полицейлер қара нарықтағы құны 50 миллион теңге болатын синтетикалық есірткі тәркіледі. Сатушы 24 жастағы Түркістан облысының тұрғыны екені анықталып, уақытша ұстау изоляторына қамалды. Қылмыскердің жалға алған пәтерін тінту кезінде жалпы салмаға 1 килограмм болатын 3330 доза синтетикалық есірткі тәркіленген. Қазіргі уақытта аталған факті бойынша қылмыстық іс қозғалды. Енді күдіктілер 3 жылдан 7 жылға дейінгі мерзімге бас бостандығынан айырылуы мүмкін. Бүгін президент коронавирус індетіне қарсы қабылданып жатқан шаралар жөнінде жиын өткізеді. Бұл жөнінде президенттің баспасөз хатшысы Берік Уәли әлеуметтік желіде жазды. Іс-шара барысында COVID-19 індетіне шалдыққан азаматтардың көбеюіне байланысты еліміздегі эпидемиологиялық ахуалды тұрақтандыруға бағытталған кешенді шаралар, сондай-ақ халыққа вакцина салу мәселесі қарастырылады. Жиынға орталық мемлекеттік органдардың басшылары, аймақ әкімдері қатысады делінген жазбада. Коронавирусқа қатысты елдегі статистика. Өткен тәулікте 1873 қазақстандықта вирус расталды. 18 адам індет салдарынан мерт болған. Жұқтыру бойынша антирейтингті бастап тұрған Алматы және Нұрсұлтан қалалары үштікті Алматы облысы қорытындылайды. Ал бағалау матрицасына сәйкес қауіпті зонаға Алматы облысы қосылды. Одан бөлек қызыл аймақта Нұрсұлтан мен Алматы қалалары және Ақтөбе, Атырау, Батыс Қазақстан облыстары тұр. Сары аймақта Шымкент қаласы және Қарағанды облысы орналасқан. Қалған өңірлер жасыл аймақта.
Алматыда бір түнде 515 адамнан инфекция анықталып, тәуліктік көрсеткіш бойынша қауіпті кесел жұқтырғандардың саны 1,4%-ға өскен. Дертке шалдыққан науқастардың көпшілігі 20 мен 40 жас аралығындағы азаматтар. Бұл туралы бүгін онлайн брифингте Әсіл Қалықова мәлімдеді. Одан бөлек шетелден келетін жолаушылардан да індет жұқтырғандар саны азаймай тұр. 31 марта было зарегистрировано. Соңғы тәулікте анықталған 515 адамның 434-і індеттің симптомды түрмен болса, 81-і симптомсыз жұқтырғандар. Ауруды жұқтырғандардың 40% қоғамдық орындарда анықталса, 21% автобуста екені белгілі болып отыр. Айта кетейік, қазір қала бойынша ПЦР қорытындысын анықтайтын 25 зертхана бар. Одан бөлек қала тұрғындары үшін телемедицина орталығы жұмыс істейді. Ауру жұқтырғандармен байланыста болса, немесе қандай да бір психологиялық көмек қажет болса, мамандарға тегін хабарласып, кеңес ала алады. Тұрғындардың тағы бір мәрте қаперіне саламыз. Телемедицина орталығының нөмірі 30 00 505 және 13 12. Мобильная бригада. Қазір үй карантинінде 3452 адам жатыр. Олармен біз тәулік бойы хабарласып, жағдайларын біліп отырамыз. Оның 1485-і ковидтің жеңіл жағдайымен. Ал 24 адам ауырлығы орта деңгейде науқастанып жатыр. Бұл тұрғыда орта деңгейдегі жағдаймен ауырып жатқандар неге ауруханаға жатқызылмайды деген сұрақ болуы мүмкін. Ол адамдар өздерінің өтініші бойынша үйінде емделіп жатыр. Арнайы қолхат алдық. Жағдайларын тәулік бойы бақылауда ұстап отырамыз. Әлемдегі ахуалға көз жүгіртсек, Францияның 19 өңірінде ғана болған карантин елдің барлық аймағына жарияланды. Ел билігінің айтуынша шектеу кем дегенде бір ай бойы алынбайды. Эммануэль Макронның мұндай шешім қабылдағанына ел аумағында британдық штамның таралуы күшейіп кетуіне байланысты. Ресейде әлемдегі алғашқы COVID-19-ға қарсы жануарларға арналған вакцина тіркелді. Дүниежүзілік жануарлардың денсаулығын сақтау ұйымы атап өткендей, жыртқыштардың кейбір түрлері вирусқа сезімтал. Бұл ауруды анықтау жағдайлары әлемнің көптеген елдерінде тіркелген. Сонымен антидот көбінесе патогендердің түраралық таралуы кезінде пайда болатын вирустық мутацияның дамуын болдырмауға көмектеседі. Өзгеде жаңалықтар. Қазақстанда 171 елді мекенде су басу қаупінің жоғары деңгейі сақталуда. Ол туралы төтенше жағдай министрлігінің баспасөз қызметі мәлімдеді. Аталған аймақтарда 43 мыңнан астам адам тұрады. Бұл Батыс Қазақстан, Қостанай, Ақмола, Шығыс Қазақстан, Ақтөбе және солтүстік Қазақстан, Қарағанды облыстары. Сонымен қатар осы өңірлерде өзендер мен су қоймаларында су қоры нормадан жоғары. Қар еру процесі жалғасуда, еліміздің 42% аумағын әлде қар басып жатыр. Атырау облысында 40%, Алматы облысында 19% құрайды және Жамбыл облысында 3%. Қызылорда облысындағы Сырдария өзенінде және Алматы облысындағы Іле өзендерінде сең жүріп өтті. Ал Шығыс Қазақстан облысының Ертіс өзенінде, Атырау облысындағы Жайық өзенінде әлде сең жүріп жатыр. Бұл өз кезегінде аталған участоктердегі судың арнасынан шығуына әкелуі әбден мүмкін. Ал солтүстік Қазақстанда 3 мыңнан астам адам тұратын 79 елді мекенді су басу қаупі бар. Осыған орай облыста қызыл суға қарсы іс-шаралар жасалып жатыр. Бүгінгі күнге дейін елді мекендерден 1 900 000 текше метр ақ ұлпа шығарылған. Сондай ақ тұрғындар су тасқынынан зардап шеккен жағдайда оларды орналастыратын алдын ала 325 пункт дайындалыпты. За последние годы в регионе... Қазіргі уақытта су тасқынының алдын алу мақсатында өңірде 13 су өткізу құбыры орнатылды. 500 метрден астамы салынды, және 5,5 километрден астам топырақ үйінділері нығайтылды. Бұдан басқа су басуға аса бейім учаскелерде 119 километрден астам топырақ үйінділері, және 7,5 километр қорғаныс бөгеттері салынды. 1 сәуірден бастап атаулы әлеуметтік көмек тағайындау қызметі электронды үкімет порталы арқылы көрсетіледі. Енді аз қамтылған азаматтар мен көпбалалы отбасыларға берілетін ақшалай төлем өтініштері онлайн қабылданады. Ол үшін өтініш берушілердің электрондық цифрлық қолтаңбасы болса жеткілікті. Пандемия жағдайында әлеуметтік көмек алу жүйесінде қарастырылып жатқан оңай жолдар турасында тілші айтады. Көпбалалы ана Мереке Әбдіғаппарқызының Алматыда тұрып жатқанына 10 жылдың жүзі болыпты. 5 баласына 57 мың теңге атаулы әлеуметтік көмек алады. Бұдан бөлекте мемлекет тарапынан жәрдемақы тағайындалатынын айта келе, осындай қолдаудың арқасында бала шағамның киімі бүтінделіп, күн көрісім жеңілдеп қалды дейді. Балдарым онлайн оқиды, балдарыма сотка алдым. Өзім ыстық су қолданатын арестон алдым. Балдарға киім алдым, бүтінделіп қалды. Көп көмегі дейді. Екіншіден
АСП-дан бөлек продуктовый корзинасы бар, екі кішкентай балама. Оның ішінде гречка, май, мед, потом гематоген, макарон, бәрі түр-түрімен осы балдарға санап беріледі. Алдағы уақытта дәл осы атаулы әлеуметтік көмектің онлайн берілетіні тіпті сімізді жеңілдете түсетін болды деп қуанып қалды. Онлайн болғанда тиімді деп ойлаймын, өйткені үйде отырып өткізе береміз. Екіншіден очередьте тұрмаймыз, оның үстіне балдарды тастап кетуге қорқасын. Атаулы әлеуметтік көмек алу үшін әр ауданда өзін-өзі қамту аймақтары да қарастырылған. Егер өтініш беруші өз өтінішін онлайн бере алмаған жағдайда, сол аймақтарға барып көмекке жүгіне алады. Электрондық үкіметпен үйінде отырып өтініш беріледі, ол өтініш 15 жұмыс күні арасында қарастырылады. Егер документтері толық болмаған жағдайда, телефон арқылы хабарласып документтерін аламыз. Жеке куәлікпен қабылдаймыз, 24 мемлекеттік органдарға запрос жібереміз. Запрос толық келмеген жағдайда қосымша документтер, құжаттар сұратылады. Ақшалай атаулы әлеуметтік көмек шартты және шартсыз негізде көрсетіледі. Шартты негізде жанұясында жұмысқа жарамды адамдар болса, оларға келісім шарт жасалады. Одан бөлек жұмыссыз жүрген азаматтар еңбек кейзет портал арқылы тіркеліп жұмысқа орналаса алады. Сая Меңдеке, Рашид Шүкіралиев, Алматы телеарнасы. Құрметті көрермен, елдегі эпидахуалдың қиындап бара жатқанын білесіздер. Өзіңізді де, өзгені де ойлағаныңыз абзал. Ауру жұқтырып оны таратпас үшін барынша үйде болуға тырысыңыз. Сіздің денсаулығыңыз бүкіл қоғамның қауіпсіздігі екенін есте ұстаңыз. Ал жаңалықтардан шыққан барлық материалдарды YouTube арнасындағы Алматы ТВ News парақшасынан таба аласыздар. Ең өзекті де қызықты сюжеттерді біздің арнадан тамашалаңыздар. Әзірге осы, сағат 19:00-де қайта қауышқанша.